Электрмен жабдықтау сапасын арттыру үшін Алматы жарық компаниясы қаланың электр шаруашылығы жүйесін жаңғыртуға бағытталған тың жобаларды іске асыруда. Сондай-ақ компания 37 километр әуе желілерін кең ауқымды қайта жаңғыртуды жүргізеді. Бұл электр беру желілеріндегі өткізу қабілетін айтарлықтай ұлғайтуға және жүктемені азайтуға мүмкіндік береді. Объектіміз ол Мамыр және Бесағаш қозғалтқыш станцияларды. Солардың ескіруіне байланысты, соларды жаңарту бойынша, олардың және кабельдерін жаңартып, ауыстыру бойынша өткізу жасалып жатқан жұмыстар. Сонымен қатар компания өкілдері жаңа Алтай және Жасқанат қосалқы станцияларының іске қосылғанын мәлімдеді. Қуаттылығының көбеюіне байланысты осындай жаңартулар жүргізіліп, және де жаңа нысандар орнатылып жатыр.